Сәлем, сіздермен бірге мен, Супер Қазақ, және де біз бүгін 10 мың трофейге жеттік. Иә, қазір дауысымыз қояйық. Кешіріңіз. Иә, Стю ақылды робот сынаушы десе. Ал енді, достар, 3 секундтың ішінде лайк басып үлгеріңіздер, комментарий жаза қалыңыздар. Арнаға тіркеліп үлгеріңіздер. 1, 2, 3. Ал ендеше кеттік. Иә, достар, бисмиллахиррахманиррахим. Осыған мен дайындалдым кәдімгідей. Алып кетті. Мана деген бір гугл кетті алды. Иә, айтпақшы, достар, осы өзгеріп кетті осылай. Осы фото. Міне, так, достар, алып кетті. Иә, Стю ақылды робот сынаушы. Дайындап бір нәрсе бар еді. Қазір осыны дайындап қойдым. Негізі ПМ-ға беремін деп ойладым, бірақ мен ақырында Стюға беремін деп ойладым. Ё-моё, достар, не бой, достар, не бой. Бірден 500. Так, көтеріп тастайық Стюді. Ё, сразу, достар, 6-ға. Сразу 6-ға көтеріп тастадым. Достар, сразу 6-ға. Бөлек ойнайық. Так, достар, кеттік. Айтпақшы, алып кетті десеңіз. Оның айтпақшы, достар, ортасы бірден тұрады, бірі қаны. Стю ақылды робот сынаушы. Өте керемет. Бірден 6-ға көтеріп тұрдым. Негізі 7-ге көтерілгенде күшті болатын еді. Так, давай, давай, давай. Еще бұның уроны көп. Уроны көп па? Не сондай бір бәле. Давай, давай. Гол, достар, гол, гол, гол. Әдемі гол кетті. Браво, тауып деген мықты екен. Так. Йо, достар, ұқып қалдық. Стю ақылды робот сынаушы. Өте керемет. Бұның бір оғының өзінен ульта толығымен зарядтай алады. Так, достар. Бұл итереді еще, неге политтер. Йо, анау өзі ұтылатынын білгендіктен кейін не істеу. Мен ғой, так, бір көрдіңіздер ма, итерді. Так, мен өлтіріп тұрмын, оны, мен өлтіріп тұрмын, жоқ. Стю, Стю, қазір толып тұр бүкіл жерде, Стю деген. Так, осыны күттім ғой мен. Алдында браво тауып шыққан кезде естедім ғой. Ана, браво тауып деген кімдікі емес па? Кім еді? Сразу 6-ға көтеріп тастадым ғой, достар. Сразу. Мен даже басқа етсем, сүйікті етсем, мә браво тауып ойнап қойған. Сүйікті етсем өзін өйтіп көтермегенмін ғой. Ал енді, достар, осымен видео қысқа болғанына кешірем. Бүгін біз 10 мың трофейге жеттік. Иә, құттықтап жатқан адамдарға рахмет. Құттықтап жатқан адамдарға. Ё-моё, ебой, достар, ебой. Басқа дел, уже 6-ға көтеріп тастаппын. Не рангі 2-ге жеткен жоқ. Базар жоқ, базар жоқ. Даже ПМ-ді әлі берген жоқ қой, ПМ-ға. Уже 15-ке көтеріп тастадым мен, ойнамаймын деп алып. Шыдаған жоқпын енді, достар. Енді мынада шыдаймын ау деймін. Ал ендеше, достар, видео қысқа болғанына кешірем. Ал ендеше, тоқтасын дейді. Ал ендеше, достар, видео қысқа болғанына өте кешірем. Так, кешірім сұрайын. Кешірім деп, кешіріңіздер. Ал ендеше, сау болыңыздар.